Қазақстанның технологиялық компаниясы отандастарымыз мақтан тұтатын және бүкіл әлемдегі адамдар тамсанатын әйгілі қазақстандықтар туралы «Қазақстанда жасалған» атты жаңа бейне жобасын бастайды. Алғашқы кейіпкер – аралас жекпе-жектен чемпион Шавкат Рахмонов. Шавкаттың ерекше өмір жолы туралы бейне түсірілімді әріптесім Әсем Леспек бақылап қайтты. Күндіз жүк түсіруші, кешке спортшы. Бала кезінен өзінің көп балалы отбасына көмектесу үшін тынбай жұмыс істеді. Шавкат Рахмоновты көшпенді номад, қазақстандық терминатор деп атайды. Бұл аттың артында көптеген жекпе-жек, жеңістер, ұйқы, жаттығу, тамақтану жағынан қатаң тәртіптегі өмір тұр. Шавкаттың өзі табысқа тек тәртіппен, еңбекпен және табандылықпен жетуге болады дейді. Қазақстан – бұл менің отаным. Қазақстан туын көтеру мен үшін бір мақтан. Не күш береді деп нақты айту мен үшін өте қиын. Біраз факторлар бар күш беретін. Бұл мен өзім, отбасым, халқым, қаншама адамдар көріп отыр, қаншама адамдар қолдап отыр. Солардың барлығынан күш аламын. Бұл деңгейге жеткенге құдайға шүкір жасаймын. Қаншама еңбекті арқасында келген. Мен ойлаймын, Каспийде дәл мен сияқты қаншама еңбекті арқасында келген. Енді, әрине, Каспиймен ұқсастық дегенде, жалпы Каспий алдыңға қойған мақсаттарына халыққа жеңілдіктер жасап отыр. Енді мен артымнан халықтың рухын көтеріп, қуантырып, жеңістеріммен мақсаттарымыз кішкене болса да келеді деп ойлаймын. Жалпы ұқсастық – алдыға қойған мақсатымыз үшін еңбек ету деп ойлаймын. Әйгілі спортшы Каспий KZ инновациялық компаниясының «Қазақстанда жасалған» жобасындағы алғашқы кейіпкері болды. Казахстан – страна с богатой историей. Қазақстан – ерекше тарихы бар, таланттарға бай ел. Белгілі спортшылар, музыканттар, компаниялар Қазақстанның даңқын әлемге танытып жүр. Әр адам табысқа жету үшін көп күш жігер жұмсап, аянбай еңбек етеді. Сынақтардан сүрінбей өтіп, алға ұмтылады. Олар – нағыз мықты тұлғалар, бірақ оларға бұдан да биік белестерді бағындыру үшін қолдау, махаббат, ынталандырушы күш қажет. Сондықтан біз осындай батырлар туралы көбірек айтуды жөн көрдік. Солардың бірі – Шавкат Рахмонов. Бұл біздің бірегей спортшымыз. Оны бәріміз мақтан тұтамыз және оған алдағы уақытта жеңіс тұғырынан түспеуін тілейміз. Каспий KZ – басқа елдерде қызыға қарайтын қазақстандық ең танымал компания. Шавкат Рахмонов – бүкіл әлем танитын теңдессіз спортшы. Ал біз аса көрнекті қазақстандықтар туралы жобаның жалғасын асыға күтеміз.